Қайырлы таң, қазақ елі. Заң және біз айдары сіздердің назарларыңызда. Айман Омарова, адвокат. Адал көмек жобасының жетекшісі. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшесі. Адам құқығы жөніндегі сарапшы. Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының кеңесшісі. Мемлекетіміздің ата заңының алғашқы бабы Қазақстан Республикасы өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырады. Оның ең қымбат қазынасы адам және адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары деп басталады. Біз соңғы күндері келіп түскен сұрақтарға кезек берейік. Құрметті Айман Мұратқызы, мен Қазақстан Республикасының азаматы, Шымкент қаласының тұрғынымын. Менің жақын туысым 2018 жылы Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 174-ші бабының 2-ші тармағыменен 5 жыл бас бостандығынан айырылған. Алайда соттың барлық сатысында ешқандай қараусыз қалдырылды. Жоғарғы сотқа дейін талап арыз берілді қылмыстық істі қайта қарау бойынша. Алайда өтінішіміз қанағаттандырусыз қалдырылды. 2020 жылғы қылмыстық кодекске 174-ші бабына өзгерістер енгізілуіне байланысты бізде қандай мүмкіншілік бар? Алдын ала рахмет сізге. Мені көрермендердің заң саласындағы өзгерістерді бақылап, біліп отырғаны қуантады. Рас, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 174-ші бабына өзгерістер енгізілді. 2020 жылдың 27 маусымында жүзеге асты. 174-ші бабқа өзгерістер енгізіліп, сол баптың мазмұны өзгерілді. Ол бір, екіншіден жаза ретінде енді айыппұл пайдалану мүмкін. Ал енді сізге айтарым. Жаңағы айтып отырсыз, қанағаттандырусыз қалдырды. Несіз, кассациялық сот сатысы. Бұл жерде нақты кассация қарады ма, жоқ әлде қараған жоқ па? Егер де кассация қарамай, қанағаттандырусыз қалдырса, онда басқа, онда сіз жоғарғы сотының төрағасына жазсаңыз болады. Және де бас прокурорға жазсаңыз болады. Ал егер де кассациялық сот сатысы қарап, қанағаттандырусыз қалдырса, ол басқа. Және де сіз айтқысыз біз дейсіз. Кім ол біз? Сіз бе? Жоғарғы жаңағы қорғауш, басқа қорғаушылар ма? Жоғарғы жаңағы сотталғанның өзі ме? Әр адам өзінің құқы бар. Кассациялық сот сатысына жүгінуге. Сол үшін соны білу керек. Тағы бір сауалға кезек берейік. Сәлеметсіз бе, Айман Мұратқызы. Мен көпбалалы анамын. Күйеуім сотталып түрмеде отыр. Түрмеде қылмыстық атқару кодексі бойынша режимді бұзбаған. Тәртібі жақсы екен. Содан жазадан мерзімнен бұрын шартты түрде босатуға өтініш бердік. Бірақ жәбірленуші жақ шығынды өтеуге қатысты сотқа талап арыз түсірген. Отбасымыз сол шығынды өтей алмай отырмыз. Айман Мұратқызы, біздің шығынды өтей алмағанымыз соттың шешіміне әсер етуі мүмкін бе? Өте қиын жағдай, өзіңіз көпбалалы ана екенсіз. Қазақстан Республикасының жоғарғы сотының нормативтік қаулысы бар. Сол нормативтік қаулысында нақты айтылған. Өте маңыздысы сол мінезі және сол жердегі режимді бұзбағаны. Ал талап арыз бойынша нақты айтылмаған. Егер де талап арызды, шығынды қанағаттандырмаса, төлемесе, онда жаңа өтінішін қанағаттандырусыз қалдыру деген. Бұл жерде өте маңыздысы ол сіздің күйеуіңіздің режимді бұзбағаны, мінезі, мінез құлқысы. Ал жаңағы талап арызды өтемесе, ол сотқа кедергі болады деп жазылмаған. Өмірде кейбір жағдайда адам тұйыққа тірелгендей болады. Тіпті одан шығатын жол жоқ сияқты көрінуі мүмкін. Бізге хат жолдаған көрерменіміз қазір дәл осындай жағдайда. Хатқа назар аударайық. Құрметті Айман Мұратқызы, менің есімім Майра. Жамбыл облысынан хабарласып отырмын. Менің күйеуім бар кезде мені және балаларды ұрып соғатын. Екі күннің
бірінде ұрыс, керіс, үреймен өмір сүретінбіз. Енді бәрін тастап, басқа қалаға кетіп қалыпты. Мекен жайы белгісіз, қайда кеткенін ешкім білмейді. Алиментке ары жазайын деп едім. Не істесем болады? Өмірде әке атану оңай, бірақ балаларыңа асқар таудай әке болып қалу қиын. Менің сізге берер кеңесім мынадай. Күйеуіңізді іздемей-ақ қойыңыз. Сол жергілікті өзіңіз тұрып жатқан жердің сотына талап арыз түсірсеңіз болады. Сөйтіп, соттың шешімін алсаңыз болады. Соттың шешімін сот орындаушыларына апарып бересіз. Сот орындаушылары сол күйеуіңізді тауып, алимент өндіріп алу мақсатымен әрекеттер жасайды. Заңды білген адам өзгелерге құрметпен қарайды. Біз әдетте өз құқығымызды білмегеннен заңсыз істерге барып, зардап шегеміз. Ал заңды білу уақыт талабы. Ендеше бүгінгі күніміз сәтті болсын. Біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Аман сау болыңыздар.